Ассаламу алейкум, урметли ватандашлар. Бу хабарлер информационный программасы вимен онын алып барыдесы Медат Халил. Бүгін байле бақалар аққында. Сервер Мустафаев ве Эдем Смаилов да 2 аяпысте қалажақ. Москва театры Олег Сенцов дестегіне спектакль көстерді. Қатил құм, ижғалгелер керечте такси құмны әлде етмеге девам әте. Ярындан башыла Олег Сенцов ачылығына тоқтата. Бұл мәліматыны оның әділеджісі Дмитрий Динзаде таздықлады. О, ондан мектеп алған. Анда о язғанына көре бұны аятыны сақламаға үшін япа. Мектепте 145 күнлік ачылық, 20 килоға аздым ве өз сағлымызны йоқ еттім. Ама мақсадыма ойледе ирышып оламадым. Мана дестек көстергенлерге миннетдарым ве афу сорайым, деп яза Олег. Ярын Олег ачылықны бітіргені аққында риза езажақ. Оның жегері телеф олып башлаған. Бойреклері чалышмайжақ дережеге келгенде тақалған. Ишлеклері ве аш қазанында да ратсыз. Сервер Мустафаев ве Эдем Смаиловның апыс мүддеті 2 айға ұзатылды. Бұақта қырым бірдімлігі хабер етмекте. Махкеме Ахмезжитте кешті. Әділежелер мүддетіні ев апысыне деніштірмеге талап етті. Амма ижғал же махкеме ред етті ве да декабрының 9-ына же ұзатты. ФСБ-желер қырым бірдімлігі фаали сервер Мустафаев ве Эдем Смаиловны майы сайында тефхих еттілер. Мустафаев ве Смаиловның ішлері Бақшысарайлы Хизбут Тахрир денілген ішке қоштылар. Бұл тешкелі ат Русиеде ве Ильхақ етілген Қырымда ясақланғаны аққында хатырлатмалы. Ярым йылдан берлі Қырым татары Энверсий Досмановның ішы бойынша ижбір тақиқат әрекетлері япылмай, буақта Эмиль Курбеддинов хабер етмекте. О, Энверні СИЗОда зиярет еткен. Оның сөзлеріне көре Досмановның сағлығы эп финалыша. Энвер СИЗО мемуретіне тиббий тешкерув кечмек үшін ариза язған, амма Аледа жевап йоқ. Айрыжа Энвер она Куран керім берілмесіні рижа еткен, амма бұна да олар изын бермеген. Тақиқат артық ярым елдан берлі демам етмекте. Энвернен ижбір тақиқат әрекет кечірілмеді. Оны не ичун қабатланғанлары белі дегіл, яни ижбір весиха кетірілмеді. Русия телекісізлік хадимлері Энвер Ситосмановны майсының 10-ында тепхих еткенеді. О вақыт оның әвінде тінтув кешті. О Хизбут Тахрир тешкілетінде іштирақы түвде қабатланылды. Ахьяр шердің ижғалжи махкемесі оның апыс мүддетінің аябірінің 7-неде ұзатты. Оның қардашы Нури Примов Ахьярлы Хизбут Тахрир ішінің фигуранты ола. 2016 сенесі сентябр айында о 5 елға махкем етілді. Бақшысарайдағы Хизбут Тахрир іші фигуранты Марлен Асановға тыш әкімні зиярет етмеге ясақлана. Бұл ақта Эмиль Курбеддинов хабер етмекте. Әділеджінің сөзлеріне көре СИЗОда тұтуф шарайтлерінден долайы оның тішлері төкіліп башлаған. Бақшысарайда оңа ярдым етмеге азыр олған әкім тапылған, амма СИЗО мемуреті оны кірсетмей. Таққат изоляторның идаре башлықлары весиқаны көстерді. Оның тішлері тедевилегені аққында язылған. Бұл ялан. Сулейман ағаны кімлер, яне тыш екімі бақмақ веті дәвелемек керек. Бұна ершіжек мыс. Марлен Асанов Салайчық кафесінің сайыбы ола. О, 2007 сенесін аябір айында тефхих етілгенеді. ФСБ оны да Хизбут Тахрир тешкілетінде іштирақы түвде қабатлады. Укрымформ агентлігінде Русияда тефхих етілген Роман Сущенконың ресімлер сергісі ачылды. Тамам бұ агентлікте о журналист кібі чалыша еді. Бұ ресімлеріні Оли Фортова СИЗОсындан өз әлесіне 2 ел девамында юлады. Анда Киев, Париж ве Чикаго манзаралары бар. О, оларына қалем, чай, соған ве кетчупнен сызай кен. Чүнке апысте оларға ресім әретлеріні қолланмаға ясақ екен. Серге ачылышына оның апайы ве қызы келгенлер. Москвадан есе әділеджі Марк Фейгенді келді. Оның қызы бізге бабасынен көрішкені аққында икайы етіп берді. Душманға боле ярамайлық істемесін. Анда күчік ода, маса, ятақ бар. Камерада кейде күндіз камера қайды тып отыра. Тышта тек бір сат кезіп ола. Сыжақ сув йоханда. Автада бір кере душқа кірмеге изін берелер. Роман Сущенко 2016 сенесі сентябрінің 30-ында Москвада тефхих етілді. О, жасуслықта қабатланып, 12 елға махкем етілді. Сентябрінің 12-сінде Русия Юқары махкемесі бұл үкімні таздықлады.
Ижгал етілген керечте кум дамбасының бозылуы девам етмекте. Ойсе таксин қалымталарына кереч боғаздан айыра. Кумны ижгалджелер инфраструктура қолажығының ишлетелер. Айны шекелде сатын мескенлерде де қуланалар. Бойле кумның ишлетілмесі насыл телекелер доғырғанына Дмитрий Нитет араштырды. Ильхак етілген кереште чехарылған бұл видеода Чырбаш магазинінден көмірді етілгені көрене. Видео тахмин бір афта әйве чехарылған. Бұл видеоны ісе кечкен сіне сұнында кереш сәкені чехарған, ада магазинден ел алған техника шеер қартыларындан көшкені көрене. 1994 сенесіне қадар кечік Чырбаш магазинене қамыш бұрын комбинатындан тауқсен қалымтылар ташланайды. Фақат Русия ежғалінден сон анда атапылған хомны Кирич Копринен Петаврида трассасының құрылышы үшін ішлетмеге башладылар. Кейнеттан компьютер чекімлерінің мәліматыны бар. Кейнеттан агентлігі бұны япты. Язылар ачықланды. Ижгалджи акимиет бұ ерде инфраструктура объектлерінің құрылышы үшін құм тапмаға девам әте. Сурьма, Ванади, Хромви, Мышьяк, Нормасынын, Ущиус, Етмыш, Еды, Кереге, Артмасы – бұл элементлер анбарда тапылған хумда хайды тілі. Оларның әпсі токсик, оның үшін құрылыш вақтында оларны іштетмеге олмаз дей колок. Пек токсик мадде, атта хум дегіл. Егер бұл хум цементке түшсе, цементте токсик олажақ. Егер бұл пляждаке хум олса, совғада токсик мадделері түше. Андар атланғанлар үшін бұл юк телекедір. Бұл токсиндерінің бұйық зарарыны көтергеніні әкемлерді қайдеті. Сырма ярым метал, мышьяк, теміз мадде. Оларының екісі де пек токсик. Әкемнен сөзіріне көре, ванадийнің хромда пек түрекелі. Олар қалқан безі қасталықларына кетіре. Токсиндерден зарар көрмемектік ел олардан қачынмақ деп қайдеті әкем. Айны заманда Украина токсик хумның әді түрювы меселесіні халқара менданларда көтере. Назирлігіміз іштерақ еткен қалқарат әдбірлерде қырымда олған экологик вазиетіні анлатамыз ве бізнен білгеленген бұзувлар аққында қалқара. Топлықларыны да хабер етеміз. Эколог Татьяна Тимочканың фикріне көре, әтрафты кемуетінің бұлашмасы ақында ілк евеля Қараденис регионының мемлекетлеріні хабер әтмек керек. Шынки терекелі кумның әлді әтілмесі дамбадан кече. Ве егер о бұзылажақ олса, бүтін токсик моделер Қараденізге түшеджек. Евгения Пекунова, Дмитрий Нитет, Андрей Хрусалев, хабирлер. Йоа, қырым. СБУ Русияны кереч көпір құрылышы чақылнен теменленгені тезбит етті. Бұақта СБУ-ның матбуат қызметі хабер етмекте. Олардың мәліматына көре Украина шаркетлерінің бірісі де рухсетсіз құмны әлде етіп қырымға еллай екен. Умумен 28 тонна кечерілді. СБУ қадимлері карьерлерінің ишханесінде тінтувлер кечерген. Анда олар ижғал етілген қырым структураларынен чалышқанына таздықлаған бесіқаларына тапқанлар. Спид-дейтинг бұл қырым тешкелетларынен тез танышуыдыр. Ойле Мирасим бүгін қырым өвінде кешті. Мұсаферлерде ұқықчы ве граждан тешкелетларынен танышмақ үшін 5 даққа берілді. Одада 7 маса қойылды. Оларда вақтынжа ижғал етілген территорияларына зерлігінің векелері отырайды. Ондан ғайры алменді тешкелеті қырым сос ұқық майы Украина ве қырым ұқық группаларының темсілжелері де барады. Олар мұсаферлеріні өз ішінен ве фаалетінен таныш әттілер. Спид-дейтинг біткен соң мұсаферлер үшін квест өткерілді. Олар қырым аққында суалерге жевап бермек керек беттілер. Ғалиплер бақшашлар алды. Бұ арада мен сізнен сауықлашам. Студияда Медат Халил чалышты. Ратлық күнлеріні яқшы кетермеге тілейміз. Бізні сейір етініз ве әлбеттеке хабердар олыныз. Хайрлы ақшамлар.